Hayırlı kun hürmetli dostlar. Bugün biz Ertuğrul kuyunun 2. bölümünü öğrenетін bolamız. Жалпы bizde Ertuğrul kuyuyu aldığın sabaqlarda aytқан болатынмын. Көп қайталау болады. Сол үшін birinci mіндетті түрде birinci bölümін көріп, қайталап жаттағаныңыздар. Одан кейін 2. bölümге көшкен дұрыс. Достар, одан кейін міндетті түрде каналға жазылып, қолдау білдіріңіздер. Комментарияға қандай ән, күйлерге, әндерге, күйлерге сабақ көргілеріңіз келеді, сандық нотасын көргілеріңіз келеді, соны міндетті түрде жазып отырыңыздар. Ertuğrul kuyunun 2. bölümü bizde 19. пернеден басталады. Яғни мынау 19. перне 4. саусақтан басталады. Біз алдын 1. bölümünde мына 5-тен аяқтаған болатынбыз. Енді 5-тен төмен түсеміз де және 19-ға түсіп кетеміз былай. Яғни біздің қағысымыз бар. Төмен, жоғар, жоғар, төмен, жоғар, жоғар, төмен, жоғар деген. Бір тактте осы қағыс келеді. Соны тартамыз. 2 рет. 1 рет, және тағы осын қайталаймыз. Келесі 17-де дәл солай 2 рет тартамыз. Тағы да. Келесі 16-да 1 рет қана тартамыз. Келесі 14. Төмен, жоғар, жоғар, төмен, жоғар, жоғар. 6 қағыс ойнаймыз. Және төмен жоғар қағыста 17-ге ауысып кетеміз. Және 12, төмен жоғары 3 рет, төмен жоғар, жоғар. Және 14-ге ауысамыз. Тағы да 1 рет. Осыны қосайық. 2 рет. 17-ге 2 рет. 16-да 1 рет. 14. 17 төмен жоғары және 12. Осыны қайталаймыз. Қайталаймыз. Ең соңғы тактте ғана бізде айырмашылық болады. Төмен жоғар, және біз алдында 12-ге бар, енді бұл жол бармаймыз. 14-ге келеміз сразу и 2 рет тартамыз. Және енді достар келдік міне. А бөлігі 1. бөлімдегі соны қайталаймыз. Міне 14 төмен жоғар, жоғар, төмен жоғар, жоғары, және 12-10. Келесі 12 төмен жоғар, жоғар 6 рет. 10, 12. Осыны 3 рет тартамыз. Үшіншісінде 12-ден ауыстыраймыз, және 7. Қайталаймыз. Үшіншісі 12-де, және 7. Осы 7-де тұрып, енді 4 рет ойнаймыз жаңағы тактымызда. 5, 4. Келесі бізде 12-ші пернені басамыз. 2-ші саусақпен, және осы жерде 2 рет ойнаймыз жаңағы. Төмен жоғар, жоғар, төмен жоғар, жоғар, төмен жоғары. Осылай 2 рет ойнаймыз. 2 такт яғни. Және тактың соңында төмен жоғарда 10-да 10-ға ауысамыз. Келесі 14. Және 12-ге ауысамыз бұл жерде. Және 16. Бұның соңында 17-ге ауысамыз. Төмен жоғары. Және 14 қайтадан 2 рет. 12, 2 рет. 2, және 12 рет. Осы жерін қосайық. 12-ден бастап.
деп келгенден кейін A бөлігін қайталаймыз. Яғни жаңағы 14-тен бастап. Деп осымен біздің күйіміз өзінің соңына жетеді. Екі бөлімде біз барлығын үйретіп шықтық. Енді түсінбеген жерлеріңізді қайтадан айналдырып көріңіздер. Бұл жерде қатты қиын ешқандай несі жоқ. Бұл енді нота түрінде жазылған, оңайырақ түрінде. Сол үшін осыны жақсылап қайталап, түсінбеген жерлеріңізді қайталап, түсінбеген жерлеріңіз комментарийға жазыңыздар. Өздеріңіз үйренгіңіз келетін ән күйлерді комментарийға жазып кетіңіздер.